Осы тақырыпта сала мамандарымен талқыласақ. Осы сәтте бізбен Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділдә Ораз тікелей эфирде қосылды. Армысыз, бірден сауалға көшейік. Осыдан бір апта бұрын көктемгі тасқынға Алматы, Шығыс Қазақстан, Ақмола облыстарының дайын еместігі айтылған. Қазіргі ахуал қалай? Рахмет. Жалпы мынау су тасқыны қаупі бар аймақтар қазіргі күні Шығыс Қазақстан облысы, Батыс Қазақстан облысы және Қарағанды облысы болып есептеліп отыр. Бұл аймақтардың барлықтарында қар шамамен мөлшерден 50-100%-ға дейін көп. Яғни қарапайым тілмен айтатын болсақ, бұрын мәселен жылдар бойынғы түсіп жүрген қардан 1,5-2 есеге көп деген сөз. Қар қалың. Ал енді жалпы айтатын болсақ, жаңа өзіңіз айтып кеткендей 500-ден астам елді мекен бізде осы су тасқыны қаупі бар аймақтар болып есептеледі. Жыл сайын біз осы маңдарды тексеріп, зерделеп, олардың осы су тасқыны қаупіне қаншалықты дайын екенін біліп отырамыз. Биылда мәселен 567 елді мекен тексерілді. Оның ішінде 33 елді мекенге, яғни олардың әкімшіліктеріне мынау су тасқыны қаупіне дайын еместігі туралы ескертпелер беріліп отыр. Қазіргі 10 күннің ішінде осы 33 елді мекеннің 16-сы кемшіліктерді толықтай жойды. Ал енді мына су қаупі тасқыны шамамен солтүстік аймақтарда наурыз айының соңы, ал керісінше оңтүстік аймақтарда наурыз айының соңы, ал орталық солтүстік аймақтарда сәуір айының бастары деп есептелген жағдай болатын болса, әкімшіліктер бұл кемшіліктерді толықтай жойып бітуге дайын болады. Нұрділдә мырза, бұл қандай кемшіліктер? Мынау қардың шығарылмауы ма, тағы қандай себептер бұл? Бұл енді жалпы мына қарапайым тілмен айтсақ, дамбалар, оларды күшейту керек. Одан бөлек мынау су арналарын ертеңгі күні каналдардан келетін, мәселен қар еріген кезде, мұз еріген кезде оның үстіне жел қосылатын болса, арналар өзінің деңгейінен тасып, яғни дамбаларда шыдас келтірмеуі мүмкін. Сол сәттерде біз бөлек арналар қосымша қазамыз. Одан бөлек мына дамбаларға қапты құмға толтырып, одан бөлек мына бетондалған дамбалар құрастырамыз. Міне осының барлығы, яғни дайындық шаралары. Бұдан бөлек те мына елді мекендердегі жалпы адамдарды дайындық шараларына, яғни қауіп шараларына дайындаймыз. Оларға қандай, егер ертеңгі күні су тасқыны болған жағдайларда жүзу техникалармен оларды мысалы қамтамасыз ету, сондай сияқты сұрақтардың барлығы біздің қатаң назарымызда. Және де бір түртіп өтетін жайт, биыл жаңа министр, яғни Ерлан Заманбекұлы Тұрғынбаевтың қатаң бақылауында тұр, яғни құтқару шараларына ол кісі ден қойып отыр. Сол себепті де бүгін мәселен өзінің орынбасары Илин мырзаны мынау Атбасардағы, Ақмола облысы Атбасарға жіберіп, нақты дайындық шараларын тексеруден өткіздік. Түсініктенді, жаңа шет жағасын өзіңіз айтып қалдыңыз. Жыл сайын мына дамбаларды бекіту жұмыстарына қыруар қаржы бөлінеді. Қауіп неге сейілмей тұр? Жалпы бұл мынау дайындық шаралары біздің 2017-2020 жылдарға арналған жол картасында көрсетілген. Яғни бұл жерде біз нақты 637 шара бар. Олардың барлығы жаңағы айтқанындай көпірлерді салу, болмаса дамбаларды күшейту, болмаса арналар қазу, каналдар қазу, жаңағы айтқандай. Міне, осы шаралардың барлығы 2020 жылға дейін аяқталуы тиіс. Бүгін күнде, мына 2 жылдың ішінде 357 шара нақты іске асырылды. Жаңа өзім айтқандай 64 көпір жөндеуден өткізілді, 119 гидра, яғни мынау су қоймалары дейміз, одан бөлек түрлі мынау су сақтайтын жерлер бар. Гидростанциялар ғой. Иә, станциялар дейміз. Міне, осылардың барлығы қайтадан қалпына келтірілді. Одан бөлек жаңағы мәселен көпірлердің өзі су тасқыны ертеңгі күні мәселен судың мөлшері шамадан тыс болған жағдайда олардың өзі шыдас бермеуі мүмкін. Соның арқасында жойқын мынау яғни мұздардың кенеттен еріп оның үстіне жел қосылған сәттерде су тасқыны қаупі еселене түседі. Осындай сәттерде біз деген мынау көпірлердің сапалы болуын барлығын тексеруден өткіздік. Түсінікті, рахмет. Тікелей эфирде сауалдарымызға жауап берген Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділдә Ораз. Хабарымызды жалғастырайық.